1992 жылдың 18 қазанында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың төрағалығымен Алматы қаласында бірінші бүкіләлемдік рухани келісім конгресі болып өтті. Адамзат тарихында алғаш рет бір үстел басында рухани мәселелер толғандырған бүкіл дін өкілдері, рухани қоғамдық ұйымдар, танымал ғалымдар мен мәдениет қайраткерлері бас қосты. Қабылданған манифесте бірінші бүкіләлемдік рухани келісім конгресінің қатысушылары 18 қазан күнін рухани келісім, жанжалдар мен қақтығыстарды бәсеңдету, татуластықты іздеу, адамдар арасында түсінушілікті орнату, мейірімділік және жақынға көмек күні ретінде қабылдауға шақырды. Сол кезден бастап жыл сайын біздің елімізде 18 қазан рухани келісім күні ретінде аталып өтіледі. Дінді құрметтеу үшін, алауыздықсыз айырмашылық үшін, мейірімділік үшін қызмет, бұл қағидалар рухани келісім күнінің негізі болды. Рухани келісім күні руханилықтың, адамгершіліктің, толеранттылықтың және түсінушіліктің символы. 21 веке альтернативе диалогу во всех сферах и политической, экономической, культурной, духовной не существует. Сегодня человечество располагает большими материальными, научно-техническими, интеллектуальными возможностями. Никакого прогресса не будет, если люди не начнут жить в мире, духовном согласии друг с другом. 2016 жыл барлық қазақстандықтар үшін елеулі жыл. Еліміз тәуелсіздігінің 25 жылдығына қадам басты. Тәуелсіздік жылдары ішінде көптеген табыстарға қол жеткіздік. Еліміздің тыныштығы мен қауіпсіздігі, көп ұлтты Қазақстан халқының жарастығы мен ынтымақтастығы, президентіміздің жүргізіп отырған парасатты, көреген саясатының нәтижесі. Қазақстанда түрлі діни конфессияларға деген толеранттылық негізі ретінде Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңы қабылданған. Атырау облысы аумағында дінаралық қатынасты нығайту, халық арасында бейбітшілік пен татулық рухани келісімді насихаттау бағытында ауқымды іс-шаралар атқарылуда. Облыс аумағында 4 конфессияны құрайтын 41 діни бірлестік қызмет етеді. Ислам дінінің сунит бағытындағы 29 мешіт, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының филиалдары, православиялық бағыттағы 3 діни бірлестік, католиктік бағыттағы 2 діни бірлестік, протестанттық бағыттағы 7 діни бірлестік. 2014 жылдың қазан айынан бастап Атырау облысы Дін істер басқармасы ақпараттық талдау орталығының базасында Қазақстан Республикасы Байланыс және ақпарат агенттігінде 2014 жылдың тамыз айында тіркелген облыстық ақпараттық танымдық «Руханият әлемі» газеті жарық көре бастады. Газет айына 2 рет шығарылып, 1500 тиражбен мешіт жамағаттарына, облыс тұрғындарына тегін таратылып келеді. 2014 жылы желтоқсан айында облыстық Махамбет Өтемісұлы атындағы Қазақ драма театрында «Қақ жолы» драмалық қойылымының тұсаукесері өтті. Өнер арқылы теріс ағыммен күреске шақырған бұл қойылым үлкен қолдауға ие болып, көрермендер арасында жоғары бағасын алды. Облыс әкімдігі 16 мамырда «Ислам терроризмге қарсы» атты республикалық ғылыми-практикалық конференциясын өткізді. Конференцияның мақсаты еліміздің тұрақтылығын сақтаудағы және жастардың отансүйгіштік қасиетін қалыптастырудағы дәстүрлі ислам құндылықтарының орны мен рөлін ашып көрсету. Қыркүйек айында Атырау қаласында Атырау облысындағы діни ахуалдың ерекшеліктері атты облыстық ғылыми тәжірибелік конференция өтіп, конференция қатысушылары ел азаматтарын дінді ұстануда адамзатты бейбіт қатар өмір сүруге шақыратын дәстүрлі діни құндылықтарды басшылыққа алуға баса назар аударды. Сондай-ақ 2014 жылы республика бойынша танымал білікті теолог, дінтанушылар, жоғары оқу орындарының профессорлары мен докторлары, мемлекеттік қызметте жүрген аға буын және зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен Қазақстандағы ислам кеше, бүгін, ертең атты бірінші аймақтық және көшпелі түрде 7 ауданда ұйымдастырылған дін саласындағы өзекті мәселелер талқыланған ғылыми тәжірибелік конференциялар өткізіліп, тиісті үндеулер қабылданды. 1 қарашада «Біз терроризмге қарсымыз» атты тақырыпта қала тұрғындары мен жастардың қатысуымен жүгіру жарысы және «Қазақстан жастары лаңкестікке қарсы» атты веломарафон өткізілді. Аталған шараға қала тұрғындары, колледж студенттері, қала мектептерінің жоғарғы сынып оқушылары белсенді қатысты. Сонымен қатар Атырау қалалық жалпы білім беру мектептерінің оқушыларын қамтыған «Терроризмге жол жоқ» сурет конкурсы өткізілді.
2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығына орай мінәжатымыз мәңгілік ел атты аймақтық ақындар айтысы өтті. Айтыста Атырау, Маңғыстау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстарының барлығы 24 айтыскер бақ сынасты. Айтыс барысында бүгінгі күнгі діни сауатсыздық, теріс діни ағымдардың жастарға ықпалын алып, дәстүрлі құндылықтар жырланды. 21 қазанда Атырауда тұңғыш рет Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт, Қазақстан Республикасы сыртқы істер, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрліктері және Атырау облысы әкімдігінің бірлесе ұйымдастыруымен Қазақ хандығының 550 жылдығына орай ислам мәдениеті қазіргі заманғы сын-қатерлер мен оларға қарсы тұрудың жолдары атты халықаралық ғылыми конференциясы өткізілді. Конференцияға Қазақстан, Египет, Ливан, Түркия, Өзбекстан, Қырғызстан және Ресей елдерінен теолог ғалымдар қатысып, мемлекеттік конфессиялық қатынастардың қазақстандық үлгісін жетілдіру, еліміздің әлеуметтік, мәдени және рухани бірлігін сақтау, террорлық және радикалдық топтардың ықпалы мен идеяларынан сақтандыру, оларға қарсы тұрудың халықаралық тәжірибесімен үйлескен отандық тәсілдерін пысықтау мәселелерін талқылады. 2015 жылдың шілде айында Қазақ хандығының 550 жылдығына және Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдық мерейтойына орай республикалық отанды сүю иманнан атты бейнеролик байқауы және ынтымақ түбі игілік атты республикалық шығармалар байқауы өтті. Тәуелсіздік күні мерекесіне орай 90 айында қазақ мәдениетіндегі ислам дінінің алар орнын пайымдауға мәңгілік ел ұлттық идеясы мен ұлттық салт-санамыздың ұштасқан озық үлгілерін дәріптеуге бағытталған «Дінді ұстай білсең қасиетің, ұстай білмесең қасіретің» атты республикалық жыр мүшәйрасы өтті. Облыс аумағында жастарды, соның ішінде жас жамағаттарды қамтыған ең айтулы шаралардың бірі «Сәлем Иқпан» атты жамағатаралық дала лагері «Тұлпар» демалыс кешенінде Атырау облысы Дін істер басқармасы және Жас отан жастар қанатының ұйымдастыруымен өтті. Дін істері басқармасының мемлекеттік әлеуметтік тапсырысы негізінде шапағат деструктивтік діни ағымдардан жапа шеккендерге көмек орталығының бастамасымен Қазақстанда тұңғыш рет дін саласындағы өзекті мәселеге арналған 5 сериялы өмірзая көркем фильмі жарыққа шықты. Сондай қоғамды теріс пиғылды діни ағымдардан сақтандыру, жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеу, ел аумағындағы түрлі дін өкілдерімен өзара ынтымақтастықта өмір сүруге үндейтін баспа және аудио бейне өнімдер шығарылып, ақпараттық танымдық материал көбейтіліп таратылуда. Бұған қоса Атырау облыс әкімдігі жанындағы діни бірлестіктермен байланыс жөніндегі кеңес отырысы әр 90 сайын облыс әкімі Нұрлан Ноғаевтың төрағалығымен өткізіліп тұрады. Отырыс барысында діни ахуалды тұрақтандыру, теріс пиғылды немесе деструктивті діни ағым идеяларының алдын алу, рухани келісім негіздерін дамыту бағытындағы жұмыстар туралы баяндамалар тыңдалады. Бүгінде елімізде Құрбан айт, Пасха, Рамазан, Рождество және өзге де діни мерекелерді лайықты құрметпен атап өтіліп жатқаны рас. Үстіміздегі жылы Қазақстан халықтарының бірлігі күні мерекесімен тұспа-тұс келген христиан дінінің православ сеніміндегі тұрғындарын Атырау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев Успен шіркеуіне барып Пасха мерекесімен құттықтады. Сонымен қатар үстіміздегі жылдың мамыр айында Орал және Ақтөбе архиепископы владыка Антонийді қабылдады. Әкім владыкаға қонақ болып келгені үшін алғыс айтты. Нұрлан Ноғаев кездесу барысында елдегі конфессияаралық келісім мен татулықтың елдің дамуы жолындағы басым бағыттардың бірі екенін айтып, орыс православ шіркеуінің бұған қосқан үлесі үшін алғысын білдірді. Бұл қадамды түрлі ұлттар мен ұлыстардың арасында етене байланыс, терең түсіністік, рухани келісім орнату жолындағы алқымды істердің жалғасы деп білгеніміз жөн. Қазақстан қоғамында берік орныққан рухани келісім күні халқымыздың мәдени және рухани өмірінің дамуындағы ханафи бағытындағы ислам және православиялық христиандықтың тарихи рөлін мойындауға, сондай-ақ Қазақстан халқының рухани мұрасымен үйлесетін өзге де діндерді сыйлауға үндейді. Ұлттың рухани мәдени дамуына қолғабыс ететін жаңа дәстүрлерге қолдау көрсету және орнықтыру арқылы біз жалпы адамгершілік құндылықтардың көкжиегін ұзарта түсеміз. Біз осы арқылы Қазақстанның жаңа ғасырда бейбітшілік пен қауіпсіздік аумағы ретінде даму болашағына шектеусіз кеңістік ашатынымызға кәміл сенімдіміз.